оқушылар 6 сыныпқа арналған Эксел кітабы бойынша кітабымызды жалғастыратын боламыз. 24-ші бет. 2D. Exercise number 1. Listen and repeat. Тыңда және қайтала. The sentences are from a dialogue between two friends. Бұл екі достың арасындағы диалог. Содан алынған сөздер. What is the dialogue about? Диалог не туралы? Келесі жаттығуда сіздерге диалог беріледі. Қазір сол диалогтардан алынған сөздер, соларды қарайық. How was your weekend? Қайталаңыздар. How was your weekend? Сенің демалыс күндерің қалай өтті? Деген сөз. I'm sorry about that. Орысша, мне жаль. I'm sorry about that. Өкінішті. Деген. What did you read? Не оқыдың? What did you read? It was brilliant. Керемет болды. It was brilliant. What's it about? Ол не туралы? What's it about? Sounds exciting. Керемет естіледі. Sounds exciting. Why don't you borrow it from the school library? Неге мектеп кітапханасынан ала тұрмайсың? Why don't you borrow it from the school library? Exercise number 2. Read the dialogue and answer the questions. Then say the sentences in exercise 1 in your language. Бірінші жаттығудағы сөздерді өзіңнің тіліңде айт деген, яғни аудар деген. Біз уже оны орындап тастадық, сондықтан қазір диалогты оқитын боламыз және сұрақтарға жауап беру керек. Диалогтарды оқиық. Hi Bill, how was your weekend? Сәлем Bill, демалыс күндерің қалай өтті? Not so good. Аса жақсы емес. I was ill, so I stayed at home. Ауырдым, сондықтан үйде қалдым. I'm sorry about that. Өкінішті дейді. That's okay. Ештеңе етпейді. I read a really good classic book. Мен жақсы классикалық кітап оқыдым. What did you read? Не оқыдың? The story of King Arthur and his knights. It was brilliant. Патша Артур және оның серілерінің оқиғасы керемет болды. Really? What's it about? Шын ба? Ол не туралы? It has a really interesting plot. Оның сюжеті өте қызықты. It's about a boy Arthur who pulled a sword out of a stone and became the king of Britain. Ол қылышты тастан алған, кейін Британияның короліне айналған Артур деген жігіт туралы. Sounds exciting. Керемет естіледі екен. Why don't you borrow it from the school library? Неге оны мектеп кітапханасынан ала тұрмайсың? That's a great idea. Бұл керемет идея. Енді жоғарыдағы 4 сұраққа жауап береміз қазір. What type of book did Bill read? Қандай кітаптың түрін Bill оқыды? Жауабы classic book. What was the book called? Екінші. Кітаптың аты қалай? Жауабы The story of King Arthur and his knights. Үшінші. Did Bill like the book? Why? Биллге кітап ұнады ма? Не себепті? Yes, he liked this book because it was really interesting. Деп жазсаңыздар болады. Төртінші. What was the book about? Бұл кітап не туралы болды? It's about a boy who pulled a sword out of a stone and became the king of Britain. Үшінші жаттығу. Find sentences in the dialogue which mean the following. Мына нәрселерді білдіретін сөйлемдерді диалогтан тап. Did you enjoy your weekend? How was your weekend? That's too bad. I'm sorry about that. Sounds really good. Деген sounds exciting. Next page 2E. Model 2 Heroes. Бауыржан Момышұлы. Do you know him?
бұл кісіні барлықтарыңыз білесіздер деп ойлаймын. Бауыржан Момышұлын. Қазір сол кісі туралы оқитын боламыз. Бауыржан Момышұлы was born in Mönbulak village in Жамбыл region in 1910. Бауыржан Момышұлы 1910 жылы Жамбыл аймағындағы Мыңбұлақ ауылында дүниеге келген. He was very educated. Ол өте білімді адам болған. Educated, білімді деген мағынаны білдіреді. Бауыржан began working as a rural policeman, but after a few years he joined the army and became a military leader. Бауыржан ауылдық полицей қызметін бастады, бірақ бірнеше жылдан кейін әскер қатарына қосылып, әскери басшы болды. He fought in many battles and was famous for his bravery. Ол көптеген соғыстарға қатысты және өзінің ержүректілігімен танылды. Бауыржан wrote several books including One Night's Tale and Moscow is Behind Us. Бауыржан бірнеше кітап жазды, соның ішінде Бір түннің ертегісі және Москва, артымызда Москва кітаптары. To this day, people remember him as a people's hero of Kazakhstan. Әлі күнге дейін халық оны Қазақстанның батыры ретінде таниды. Келесі, Angelina Jolie was born in 1975 in Los Angeles. Angelina Jolie 1975 жылы Лос-Анджелесте дүниеге келген. Her father is called John Voight and he is a famous actor. Әкесінің есімі Джон Войт және ол белгілі актер. In 1991, Angelina became an actress too and acted in many films. 1991 жылы Анжелина да актриса болады және көптеген киноға түседі. These days, though, most of her time is spent looking after her 6 children and doing work for charity. Алайда қазіргі уақытта оның уақытының көп бөлігі 6 баласын бағумен, қайырымдылықпен айналысумен өтуде. She also works for the United Nations and helps the poor people from countries at war. Сондай-ақ ол Біріккен ұлттарда жұмыс жасайды, көптеген соғыстан кейінгі кедей мемлекетке көмек береді. Exercise number 2. Қазір екінші жаттығу. Read the text again and answer the questions. Тексті қайтадан оқып, сұрақтарға жауап бер. Where was Бауыржан Момышұлы born? Бауыржан Момышұлы қай жерде дүниеге келді? Бауыржан Момышұлы was born in Mönbulak village in Жамбыл деп жауап бересіздер. How is he remembered? People remember him as a people's hero of Kazakhstan. Немесе he is remembered as a people's hero of Kazakhstan. Үшінші, who is Angelina Jolie? She is an actress. What does she do for the United Nations? Біріккен ұлттарда ол не істеп жүр дейді. She works for the United Nations деп жазсаңыздар болады. Қалған жаттығуларды жауабын описаниеден таба аласыздар. Барлықтарыңызға сәттілік.